Ертең президенттікке үміткерлер арасында телевизиялық пікірсайыс өтеді. Дебат республикалық хабар телеарнасынан тікелей эфирде 20:00-де көрсетіледі. Пікірсайысқа бас-аяғы 80 минут берілген. Осы уақыт ішінде үміткерлер өзінің сайлау алды бағдарламасын түсіндіруі тиіс. Сондықтан кандидаттар әр минутты тиімді пайдалануға тырысуы тиіс. Азаматтарға телефон арқылы сұрақ қоюға мүмкіндік бар. Осыған дейін белгілі болғандай, теледебатқа республикалық қоғамдық штаб атынан Қасым Жомарт Тоқаевтың орнына Ерлан Қошанов қатысады. Ал қалған 5 үміткер өздері келеді.